армысыздар, назарларыңызда спорт тайм бағдарламасы. Және біз осы жоба аясында қазақстандық қыз жігіттердің Париж олимпиадасына дайындығы жайында айтамыз. Бүгінгі кейіпкеріміз Махмұт Сабырхан. Бәрімізге белгілі, Махмұт бокстан ұлттық құраманың үздігі, талай байрақты бәсекеде топ жарып жүр, тіпті әлем чемпионы да атанды. Енді жетіспей тұрған осы олимпиаданың алтыны ғана. Біз Махмұтпен осы елордада өткен халықаралық бокс турнирінде кездесті, көкейде жүрген сұрақтарымызды қойдық, жауаптарын алдық және жаттығудың да барысын бақыладық. Енді жиған тергенімізді дәл қазір сіздің назарға ұсынғымыз келеді. Ендеше уақыттарыңызды алмай бастайық. Вот, ұстап отыр осылай. Жақсы, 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 молодец, осылай. Алдың қолымен жеп қойға болады ішін. Жақсы, жақсы, жақсы. Осылай, молодец, мен тұр осылай. Ай, жақсы, жақсы. Алдың қол, алдың қол. Жақсы, молодец. Жарайсың, молодец. Ол үшін қалды жүр. Ол үшін қалды жүр. Өзің күсті берді, жайлап. Бірақ асықпа, асықпа, жақсы ма? Әдемі. Махмұт, өте қуаныштымын көргеніме. Қазір енді олимпиадаға бағытталған қызу қарбалас қой. Дайындықтың барысы. Жағдайларыңыз қалай? Ұлттық командадағы атмосфера, өзіңнің көңіл күйің, содан бастасақ. Енді олимпиадаға аз уақыттай қалды. Дайындығымызды одан ары жақсартып отырмыз. Олимпиаданың алдында бір жарыс бар. Осы елорда клуб қатысып, сол жерде жаңағыдай олимпиадаға да, бұл да жақсы. Бой өткізу олимпиадаға дейін. Аллаға сол жерде елордадан өткізіп болған соң, аллаға ары қарай тағы да олимпиадаға дайындаламыз. Салмаққа үйренісіп қалдың ба? Иә, салмаққа үйренісіп қазір 60-62 кешін бар, салмағын өсіріп алдық. Физика жақсы шынап жатырық. Алдыңғы қарағанда уже 57-ге отырдым, төселдім десем де болды. Түркістандағы жаттығу жиын жақсы болған сияқты негізі, иә? Иә, өте керемет тур болды сол. Түсіндіре өтейін, ол жерде әлемнің мықтылары жиналды, иә? Біздің енді ұлттық құрамадағы нөмір бірінші боксшылар, Өзбекстан құрамасы дейміз, Куба құрамасы дейміз, басқа да елдер бар. Алты елдің ау деймін, қателеспесем, мықтылары жиналып, бүкіл енді болашақ әлем және олимпиада чемпиондары және қазіргі әлем олимпиада чемпиондары, керемет бір енді атмосфера. Иә, сол жерде мен көре алмай жүрген, шыққым келіп жүрген боксшылардың барлығы сол жерде жүрді. Осы Ташкентте өткен әлем чемпионатында жаңағыдай өзбек чемпион болды, өзбек боксшысы. Одан кейін екінші орын Куба боксшысы, үшінші орын қырғыз боксшысы. Жаңа әлем чемпионатында үштікке ілінген боксшылардың барлығы сол жерде жүрді. Яғни қырғыз боксшы, өзбек, Куба. Солармен боксасып көру мен үшін бір қызық болатын. Қалай болады екен? Олимпиаданың алдына дейін шығып көргенім де дұрыс болды. Алла қаласа бір-бірімізді зерттедік, қалай боксасу керек екенін де көріп алдық. Енді жақсылап дайындық керек. Дайындықпен барсақ алла қаласа күшіміз жететініне өзім сенімдім алла қаласа. Абдумалик Халуковты айтып тұрсың ғой, өзбекстандық боксшы деп. Енді бәрі айтады негізгі қарсыласы деп. Оған енді көрдіңіздер ма, спарринг тұрып? Иә, спарринг тұрдық. Енді көп сол ой, ол дәу деп айтылып жатыр ғой енді. Барып көрген кезде қатты үлкенде емес. Физикалық тұрғанда бір шамаласпыз. Алла қаласа кім ақылмен, баспен жұмыс жасайды, сол боксшы жеңеді деген ойдамын. Алла қаласа дайындығымызды жақсартамыз. Халуков енді бәрі айтады қарсыласы деп, бірақ басқа боксшылар да мықты ғой салмағындағы. Оларды да қарастырбасыздар ма? Зерттеп, сараптап қазірден. Енді жанкүйерлер көбінесе Халуковты көбінесе соны таниды. Соны таныған екен сол боксшыны айта береді ғой. Енді одан бөлек қазір жаңағыдай Куба боксшысы бар, өте мықты. Хорта деген. Одан кейін Джамал Харви деген жаңағы американдық боксшы бар. Одан бөлек Бразилия боксшысы бар. Алла қаласа енді сол олимпиада төрінде барлығымен жолығамыз деген ойдамыз. Махмұт, осы кезге дейін бір жарысты пропускать еткен жоқ. Қандай жарыстар бар, барлығына қатысып шықты. Осы жарысқа негізі қатыспай-ақ қойсақ па деген едік. Олимпиадаға үш ай бар, қатысу керек деп баспапкеріміз жаңағыдай айтты. Содан кейін
қазір екі бой өткіздік. Екі кездесуінде көрдім, оңай болған жоқ. Енді екеуі де оңай қарсыластар емес. Біреуі жаңағы призер Мира, финалист Азия. Қол аяқ ұзын 60 кг ойнап жүрген. Керек қарсылас негізі тексеруге. Махмұт 54 ойнап жүрген бала болса, ол 60 ойнап жүрген бала. Үлкен болып тұрды. Содан кейін может сәл ауырлау болған шығар. Одан кейінгі 57 ойнап жүрген, екінші бой өткізген өзбек тоже 60 ойнаған бала. Бапкер қобалжыса дейді олимпиадада. Жалпы қай кезеген жаста әсіресе олимпиадада. Немесе сенімді болмаса ол беріледі дейді спортшы, рас па? Рас нәрсе. Мен өз басым жарысқа шығардың алдында қорқпаймын. Балаға сенімді боламын, балаға рух беруге тырысамын. Давай осынша еңбегімізді осы жерде көрсететін уақыт келді. Қорқпау керек, бірінші өзіңнің қорқынышыңды жең. Мен қобалжу болады, бірақ қобалжуды мүлдем білдірмейміз оны өзімізде де. Жақсы. Бағана бапкерлермен дастарқандасып болдық, әңгімелесіп біраз. Сонда Данатыс деген имам бар ғой, литвалық. Біреулер сын айтады, біреулер мақтайды. Жеке өзіңе көмегі тиіп жатыр ма, нақты қай қырларын жетілдіріп жатыр, сол туралы айтып берсең, өйткені біз шетелден алдырдық, соның игілігін көріп жатырмыз ба деймін ғой. Дәл енді мен өзім ойым Ташкенттің алдында келді ғой енді бізге. Ташкенттің алдында жаңағыдай бізге ақылын айтты да. Бірінші жаңағыдай аяқ мықты болса, аяқ пен бел мықты болатын болса, сен шаршамайсың деген сияқты. Өзіңе жеке ол, иә? Жеке өзіме, иә. Бірақ барлығын айтады, бірақ енді жеке өзіме де айтты да. Осы аяқ пен белің мықты болса, бенкте шаршамайсың деген сияқты. Көбінесе сол бізге аяқ пен жаңағыдай белге көп жұмыс жасады. Енді Ташкентте пайдасы тиді. Өзіме де байқалды, алдыңғы жарысқа қарағандарда осы жарыста пайдасы тиді да. Аяқта вообще тынбай, шаршалмай бокса шықтым. Ұстатпаймыз. Вот. Жүрем, свободно. Вот. Еркін сезіну керек өзіңді, саспау керек. Дуң. Оп. Жақсы. Артыңнан өсіп келе жатқан толқын көп қой. Ізіңді басып келе жатқан, көмір көреді, мақтаныш көреді. Соларға қандай ақыл кеңес айтар едің? Боксқа келем десе, нені ескеру керек, немесе нені істемеу керек, қайталамау керек, неден қателеспеу керек деген сияқты. Енді бірінші боксқа келгеннен кейін, бокс таңдағаннан кейін, біріншіден еңбек, жаңағы тәртіп, осыларды ұстану керек. Ары қарай енді барлығы болып жатса, чемпион болып жатса, арасында енді жаңағыдай жеңілістер болады. Сол жеңілістерді сынбай, аяғына дейін алып бару керек. Қарапайым болып жүру керек, қанша жерден чемпион болса да. Сол қарапайым болып бір жерге алып барады ғой. Ол баста біздің мақсатымыз чемпион Мира болу ғой енді. Мира болғаннан кейін бір дүркін емес, 3-4 дүркін чемпион болу мақсатым. Енді мен сол жерде тоқтатпасам, қарапайымдығын жоғалтпасам, болды сол жерде менің боксымда тоқтайды жаңағыдай. Уже жаттығуда да кішкене жалқауланасың. Дұрыс болмайды дейсің ары қарай. Енді алдымда мақсат болған екен, әлі тағы да алдымызда олимпиада бар, әлем чемпионаты бар, босамаймыз. Сол үшін қарапайымды жоғалтпаймыз. Махмұт, рахмет саған. Мынау қазір жаттығудың барысы, қазір салмақты да қуалап жатсыздар, Елорда кубогына дайындалып жатқан кез. Сұхбат беру оңай емес, мен білем, өйткені әр нәрсе жүйкеңе тиюі мүмкін, настрой дейді ғой, ондай бар. Сәттілік тілейміз. Ең бастысы енді Елорда кубогы қалай болатынын білмеймін, бірақ өтініш олимпиадада осы көптің арманын орындап, елдің бір еңсесін көтеріп, тілектеспіз, бәріміз жанкүйер боламыз, бір тарихи нәтиже тіркеп, бір серпілтеді деген үміттеміз. Сәттілік саған. Дайындығымызды өте керемет, құдай қаласа, олимпиадада шақырамыз, құдай қаласа. Сонымен бізге берген уақыт шектеулі, 10 минут қана, оның өзі әдегенде сырғып өте шықты. Десе де сұхбатымыз сіздерге ұнады деген үміттеміз. Спорт Тайм бағдарламасы 24 кезет арнасынан жарық көретін 24 кезет арнасының YouTube-тағы парақшасында да жарияланады. Сол жерден толық нұсқасын көрсеңіздер болады, пікір қалдырсаңыздар болады. Алдағы уақытта оны да міндетті түрде ескереміз, және келесі кездескенше сау болыңыздар дейміз.